Сәби сүйген анаға мына 3 затты міндетті түрде беріңіз. Ұл үйлендіріп қыз ұзатып жүрген аналардың құлағына алтын сырға. 1. Бесік. Бесік қастерлі дүние. Бесікке бөленген баланың дені сау, ұйқысы тыныш болады. Денесі таза, құрғақ болады. Бесікте жатқан баланы анасы әлде айтып тербейді. Әлде естіген баланың зердесі ашылады, миы дамиды, есте сақтау қабілеті артады. Ең маңыздысы ана мен баланы жақындастырады, бір-біріне мейірімін төгеді. Бесікке бөленбеген бала болашақта өзі де бесік көрмей қалу қаупі бар. Біздің кезімізде бесікке бөлемеу деген болмаған. Бесіктен қағылған сәби келешекте ана не әке бақытынан айырылуы мүмкін. 2. Шүмек. Бесікке баланы шүмекпен бөлеу керек. Шүмек алатын кезде көпшілік аналар бірінші баланың жынысына, ұл, қыз, қарай алады. Егер қыз болса тек қыздың, ұл болса керісінше ұлдың шүмегін ғана алады. Негізінде жас босанған ана ұлды қызды болсын деп ырымдап 2 шүмекті бірдей алу керек. Бұл ұлдың артынан қыз ерсін, қыздың соңынан ұл болсын деген қазақтың ырымы мен сенімі. 3. Қалжа. Көп жерлерде немерелі болған ата әже мен перзентті болған әке осыны ұмыт қалдырып жүр. Жас босанған анаға міндетті түрде қалжа жегізу керек. Бұл ежелден келе жатқан өнегелі дәстүр. Жаңадан босанған келінге арнайы қой сойып етін асып, сорпасын ішкізіп етін жегізу иненің басты парызы. Буыны бос, қуаты аз анаға жақсы азық, сәбиге құнарлы сүт болады. Қалжа жеген ана мен баланың дені сау, көңілі көтеріңкі, ұйқысы тыныш болады. Сондықтан да шырақтарым, жас босанған ана мен баланы өз сыбағасынан айырмаңдар деді ақ әжем.